Елімізде орын алған эпидемиялық жағдайға байланысты Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде 24-ші маусым менен 5-ші шілде аралығында Бостандық ауданынан 1500-ға жуық мектеп бітіруші түлек ұбт тапсырып жатыр. ұбт тапсыру 10 аудиторияда өтіп жатыр. Аудиториядағы бала саны қысқартылған, барлық талаптарға сай, аралары 2 метр қашықтықты сақтай отырып ұбт-ны тапсыру жақсы жүргізіліп жатыр. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде ұбт тапсырдым. Жалпы ұбт оңай да болған жоқ, бірақ дайындалсаң, өз біліміңе сенсең, өзің жақсы тапсыра аласың. При входе в университет нас всех дезинфицировали, обеспечили масками, антисептиками, а также проверили нашу температуру. Жалпы аудиторияда әр адамның арасында арақашықты сақталған, маскамен болды. 1,5 сағат сайын маска ұстардық, шыққанға дейін. Все задания были абсолютно ясны и спокойно проходили. Призываю всех учащихся не приносить с собой никаких гаджетов, поскольку ЕНТ был абсолютно понятным и легким.